Қазіргі таңда пәктігінен айырылған қыз көп. Қыздығынан айырылған қызды алуға бола ма? Бір күні Пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллямның алдына бір жігіт келді. Я Расулллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям, мен үйлендім деді. Кімге үйлендің деді? Пәленшіге деді. Ай ол күйеуден шыққан емес пе деп еді. Иә деді. Қыз алғаның да дұрысырақ болар еді деді. Қыз алғаның дұрысырақ болар еді деді. Енді әр бірімізге тиісті нәрсе ағайындар. Бұл баяғыда бабаларымыз Қаратаудан көш келеді. Көшкен сайын бір тайлақ бос келеді. Қарындастан айырылған жаман екен. Қара көзден мөл жас келеді деген бабалардың намысынан айырылып қалғанбыз біз. Өз қыздарымызды өзіміз сынағыламыз біз. Бұл ащы болса да ақиқат. Қыздарымыз футболка киіп жүреді, қарамаймыз. Трико киіп жүреді, қарамаймыз. Түршікпен жүреді, қарамаймыз. Жақында бір қыз магазинде тұрған екен. Мен айттым, ей қызым, нел боласың дедім. Мынандай ұят емес пе дедім. Ұялмайсың ба бүйтіп жүруге? Құдайдан қорықпайсың ба? Сен мұсылманның қызысың ғой дедім. Шешем алдында бір екі жігіттер тұрған екен. Сендер неге айтпайсыңдар дедім. Е, бұлар тыңдамайды ғой. Мен айттым, тыңдау шарт емес. Еркектік намысың болады мысалы айтуың керек. Ей, ұят болады. Кет анаяққа деп. Айта алмайсың ба? Неғып жүрсің еркек болып? Айту керек. Қызым мынаны кимеген, қарындасым мынаны киген. Сіз бен біздің әрқайсымыз айта береміз, ол кимейді ол. Ол шыққаннан аузымыздың суы ағып тұрып, тағы нешеуі бар екен деп тұратын болсақ, ертең өзіміздің қызымыз тыржалаңға шығып қалады ағайындар. Ер кісі ар намысты болу керек. Қараң, Қаратаудан көш келеді. Көшкен сайын бір тайлақ бос келеді. Қарындастан айырылған заман екен. Қара көзден мөлдір жас келеді деген. Кешегі жоңғар менен қалмақ ерлерін қол қылып, қыздарын күң қылған уақытында бабаларымыз ұйықтамастан жерін қорғаған. Ол бабаларымыз діндар болған. Олар атеист болған емес. Олар коммунист болған емес. Олар діндар болған. Тілінде Құраны болған. Қолында найзасы болған. Олар ұйықтамаған. Олар атының үстінде болса да Аллаға жалбарып ибадатында болған ағайындар. Ләждің барынша қыз алуға әрекет қылу керек. Енді қыздығынан айырылып қалып, кейін тауба қылған қыздар болатын болса, оны күнәсін Аллах кешірсін. Мен мысалы оны 100% алуға болмайды деп айта алмаймыз біз. Әке шешесінің дінсіздігінен, өзінің сәл бостығынан, қыздығынан айырылып қалған қыздарымыз көп, Аллах хидаят берсін. Оларды бөтенсіремейік, олар біздің қызымыз, қарындасымыз, жеңгеміз, анамыз болып келеді. Оларға біз жақсы түсінікпен қарайық. Әл-Маруа компаниясы. Бізбен бірге болыңыздар. Қажыларға жасалған қызмет біз үшін мәртебелі құрмет.